Ал Ақтөбелік жалғыз басты қарттан шаршаған көршілері бүгін шу шығарды. 80 жастағы әжейдің пәтерінен шығатын жағымсыз иіс пен қаптаған жәндіктер бүтін бір тұрғын үйге тарап кеткен. Өйткені кейуананың психологиялық ауытқуы бар деген тұрғындар қарттың пәтері су, жарық, газдан ажыратылған дейді. Мына 5 қабатты үйде тұратын әже көршілердің көптен әуреге салған екен. Барлық коммуникациядан ажыратылған пәтерден жағымсыз иістің тым қатты шығатыны сонша, тіпті сасық иіс бүкіл қабатқа тарап тұрғындар еркін тыныстанудан қалғандарын айтады. Тазаланбайтын пәтерде тарақандар қаптап барлық үйге жайылған. Бұл кісіні алып кету керек шығар, өйткені өліп қалса да, үйінде жатса да біз білмейміз, ешкімге есігін ашпайды, ешкіммен сөйлеспейді, ешкім хабарласпайды. Ол не істеп жатырмын, уже міне бір жетіден көп болды, көрген жоқпыз шыққан. Тұрғындар қарт әже есігін де ашпайтынын айтады. Бүгін олар төтеншіліктер мен учаскелік полицейді де шақырыпты. Алайда сасыған пәтердің есігін ешқайсысы да аша алмады. Ал әкімдіктегі мамандар қарт кісінің жағдайын тек бүгін естіпті. Бірақ жалғызбасты қарттың мемлекеттен әлеуметтік көмек алатын адамдар тізімде жоқ екенін айтады. Өйткені ешкім келіп арызданбаған. Мамандар кейуананың мәселесін енді қараймыз деп отыр. Ну, ее надо обследовать. Ол кісіні тексеруіміз керек. Кейде балалар жоқ дегенмен тексергенде осы қалада тұратын, бірақ араласпайтын балалар немесе немерелері болады. Егер ол кісі психдиспансерлік есепте тұрмаса, бірақ денсаулығына байланысты қарастырылған болса, осы қалада тұратын туыстары жоқ болған жағдайда әлеуметтік қызмет алуға тіркеуге болады. Осылайша жағымсыз иіспен қаптаған тарақандардан шаршаған тұрғындар қарияға қамқорлық көрсететін жауапты мекеме тез арада келіп жағдайды өз көздерімен көрсеткен дейді. Олар жалғыз тұратын әжейді қарттар үйіне алып кетуін сұрайды. Жанар Қожанова, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы.